Алматы іргесінде болған ірі жол апатына кінәлі азаматқа іздеу жарияланды. Қазіргі кезде тәртіп сақшылары оқиға орнынан із суытқан жүргізушінің аты жөнін анықтағандарын жеткізді. Алайда 45 жастағы азамат әлі ұсталған жоқ. Десе де оның үстіне қылмыстық іс қозғалып тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Естеріңізге салайық, мереке күндері Алматы Қаскелең тас жолында ірі жол көлік апаты болып, жүкті әйел қайтыс болған еді. Куәгерлердің айтуынша, Райымбек даңғылы мен батысқа қарай жеткізген Toyota Land Cruiser-дің жүргізушісі алдындағы көліктен озып кетуге оқталғанда тізгінге ие бола алмай қалған. Салдарынан темір тұлпар жол ортасындағы гүлзарды таптап, қарама-қарсы бағытта келе жатқан Nissan Sefira-мен соқтығысыпты. Бірақ Toyota Land Cruiser онымен тоқтамаған, әрі қарай жүк көлігіне соғылып, отқа оранған. Нәтижесінде түрлі дене жарақатын алған Nissan Sefira-ның жүргізушісі ауруханаға жеткізілді. Ал жолаушысы жүкті әйел қайтыс болды.